Елімізде ипотекалық несие беру көрсеткіші өсті. LSM.kz-тің дерегінше, қазақстандықтарға баспана алуға жалпы 2 триллион теңге қарыз берілген. Яғни, бір жылдық өсім 26% құрап отыр. Ипотекалық несие алу бойынша Нұр-Султан, Алматы қаласы және Шығыс Қазақстан облысы көш бастаса, тұрғын үйді сатып алу қарызын рәсімдеуге Қызылорда мен Түркістан облыстары аса белсенділік танытпаған. Айта кетейік, Ұлттық банктің мәліметінше, алдағы уақытта тағы 5000 қазақстандыққа 50 миллиард теңгелік ипотекалық несиелерін қайта қаржыландыруға мүмкіндік беріледі.